Баршаңызға қайырлы күн, арнама қош келдіңіздер. Ең алдымен бізге 120 грамм қант қажет, және 8 грамм ашытқымызды салып, жақсылап араластырамыз. Және 200 мл жылы сүт қажет, 200 мл жылы су. Осы қоспамызды жақсылап араластырамыз. Достар, видеоның маңызды сәттерін жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп қойды, ұмытпаңыз. Енді сұйық майымызды құямыз. Және 2 жұмыртқаның тек ағуызын ғана салып, жақсылап бір араластырамыз. Енді бізге 750 граммдай ұн қажет болады. Қазір тек 400 граммын ғана саламыз. 1 шай қасық тұз салып, жақсылап лопатканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Енді қалған 150 грамм ұнды саламыз. Ұнды міндетті түрде електен өткізіп алуды ұмытпаңыздар. Жақсылап лопатканың көмегімен жақсылап араластырамыз бастапқыда. Енді қолымыздың көмегімен жақсы әдемі эластичный қамыр илейміз. Қамырымызды елеп алдық. Енді бетін пищевой пленкамен жауып, жылы жерге 1 сағатқа қойып қоямыз. Бір сағат өткеннен кейін мінеке біздің қамырымыз әдемі пышный болып көтерілді. Жан-жағын барлығын жақсылап жинақтап аламыз. Жақсылап қолымызбен дөңгелекше жасап, қамырымызды теңдей 2 бөлікке бөліп аламыз. Енді келесі және ортасынан бөліп, демек бізде 8 дана қамыр шығады. Әр қайсысын жақсылап қолымызбен осылай дөңгелектеп шығамыз. Мінеке қолымыздың көмегімен жақсылап дөңгелектеп алдық. Енді бетін жауып 10 минутқа қойып қоямыз. 10 минуттан кейін үстелшеміздің бетіне ұнды сеуіп, әр дөңгелектелген қамырымызды жақсылап жаямыз. Оқтаудың көмегімен жұқа етіп жаятын боламыз. Қамырымызды неге жұқалау етіп жайып аламыз. Енді бетіне сұйық май, толықтай барлық жеріне сұйық май жағып шығамыз. Жағып болғаннан кейін қамырымызды теңдей ортасынан бөліп, дәл осы видеодағыдай жасаймыз. Яғни гармошка ретінде әдемелеп қамырымызды орап аламыз. Неге дәл осылай видеодағыдай жасап, неге қалған қамырларды да осылай гармошка етіп жинап, ортасынан 1-2 басып, дөңгелектеп жинап шығамыз. Бетін 1-2 басып қоямыз да, формамызға жібереміз. Қалған қамырлармен де дәл осылай жұмыс жасайтын боламыз. Қамыр жұмыс жасағанға өте ыңғайлы.
мінекей сұйық майымызды құйып, жақсылап барлық жеріне түгелдей жағып шығамыз. Көп құйып жібермеңіздер. Енді ортасынан бөліп, дәл гармошка етіп жинаймыз. Барлық қажетті ингредиенттерді төменге описание бөліміне жазып қалдыратын боламын, достар. Сол жерден өлшемдерін барлығын көре алатын боласыздар. Мінекей достар, қамырымыздың барлығын әдемілеп жасап алдық. Енді формамызға пергамент қағазын төсеп, бетіне жұмыртқаның сарыуызын ғана жағып шығатын боламыз. Және де пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пеште 150-180 градустың арасында 30-35 минутта пісіріп алатын боламыз. Ал енді пешімізге жібереміз. Мінекей достар, біздің әдемі, пышный, жұмсақ, үлпілдеп тұрған булочкамыз дайын болды. Қараңыздаршы, міне өте астыда жан-жағы барлығы әдемі болып піседі. Қазір сіздерге ортасын бөліп көрсететін боламын. Ортасы да толықтай пісіп шығады. Мінекей өте жұмсақ, міне пышный болып пісіп шықты. Сіздер де дәл осылай, осы менің рецептіммен осылай жасап дайындап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Достар, менің арнамнан үнемі оңай әрі тез жасалатын, дайын болатын рецепттерді жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Уақытыңызды бөліп, назар қойып тыңдағаныңызға рахмет. Баршаңызға ас болсын.